үздік, ең осық және ең тиімді технологиялар. Бұл хабар 24 телеарнасының хай-тек бағдарламасы. Армысыздар, студияда Рауан Мыңбаев. Бүгін роботтарды бір-біріне қосып, қатерлі ісікті ерте анықтап көреміз. Шағын трансформерлер. Ақшта көп мақсатты құлтемірлер құрастырылды. Зертханаға айналған фотокамера. Смартфон қандағы билирубин құрамын көз алмасының түсі арқылы анықтайды. Күнделікті қолданып жүрген смартфонды дәрігерлер денсаулықты тексеруде, кей жағдайда аурудың диагностикасын жасауда қолданады. Вашингтон штаты университетінің зерттеушілері қандағы билирубин құрамын анықтайтын мобильді қосымша әзірлепті. Ендеше смартфон арқылы қатерлі ісікті алдын алуға болады деген сөз. Үжді принтерде басылған қораппен кәдімгі камерасы бар смартфон және арнайы жазылған бағдарлама. Бұл жиынды қандағы билирубин құрамын анықтауға жеткілікті. Фотокамера көздің ағына бағытталып, оны суретке түсірген соң бағдарлама саралай келе нәтижесін береді. Сиэтл ғалымдарының жобасы Billy Screen деп аталады. Бағдарлама мен смартфонға киілетін қорап диагностикалаудың инвазивті емес тәсілі болып саналады. Егер билирубин көп болса, ұйқы безінің қызметі бұзылғандығының белгісі. Осындай диагностикалаудың арқасында ұйқы безі қатерлі ісігінде анықтауға болатындығы айтылады. Бұл емге көнбейтін онкология түрі, өйткені көпшілік ауру асқынғанда ғана біліп жатады. Жоба авторының бірі Джим Тейлор ұйқы безі қатерлі ісігіне шалдыққан әкесінен айырылды. Сондықтан бұлар Billy Screen жобасына атсалысып жүр. Менің әкем осы аурудан қайтыс болды. Қатерлі ісікті жеңген әріптесім бар. Осыдан кейін ойлана бастадым. Қанның құрамындағы билирубиннің мөлшерін анықтайтын қарапайым тәсіл болса екен деген ой келді. Вашингтон университетінде жүргізілген зерттеудің нәтижесі көрсеткендей, билирубин құрамын көздің ағы бойынша анықтау 90% жағдайда өз нәтижесін береді. Ғалымдар бұл технологияны жетілдіріп жатыр. Көз алмасындағы басқа түстерді анықтайтын көзілдіріктің де жасалуы ғажап емес. Болашақта роботтар жаңа қасиетке ие болып, үшті принтерде басылады. Компьютерлік ғылым мен жасанды зияткерлік зертханасында жаңа материал әзірленіп жатыр. Оның ерекшелігі электрлі полимерден өткізілсе, иілгіш болып шығады. Роликте көрсетілгенде пластик формасын өзгертті. Ұзын аяқтары үш бүктелгенін көрдік. Және электр тоғы әсер еткен соң пластик шыныдай мөлдір болды. Қазір ғалымдар сияның басқа да түрлерін принтерге құйып, сынақ жұмыстарын жүргізіп жатыр. Анықталғандай, кейбір қоспалар қызып немесе кепкен уақытта формасын өзгертеді екен. Зерттеушілердің айтуынша, болашақта бұл қасиеті роботта техника саласында қолданылуы мүмкін. Сол кезде шағын роботтар көптеп өндірілуі тиіс. Массачусетс технологиялық институтының компьютерлік ғылым және жасанды зияткерлік зертханасында талай робот құрастырылды. Енді олар шағын қолтөмірлерге көшкендей. Ендіше ақштағы белді техникалық жоғарғы оқу орнының қабырғасынан шыққан кезекті өнертабыспен танысып болыңыздар. Бұл роботтарды трансформер деп атауға негіз бар. Бірақ шағын деген сөзді ұмытпау керек. Инженерлер экзоқаңқадан тұратын аласа бойлы құлтемірлер әзірлепті. Жоба праймер деп аталады. Көп пішіндес модуль арқылы басқарылады екен. Конструкция магнитті индукция арқылы қозғалады. Ал осы модульдің үстіне пластиктен әзірленген экзоқаңқа кигізіледі. Ол алдымен пішінін өзгертеді және қызған уақытта түрлі кейіпке енеді. Оның әрбірі түрлі мақсатта қолданылуы мүмкін. Мысалы, адамдап жүріп келе жатқан робот қажеттілік. Ал дөңгелекті мына робот екі есе жылдам келеді. Одан басқа қайыққа ұқсаған шағын құлтемір бар. Ол судың бетінде жүзіп, өзінен екі есе ауыр жүкті тасымалдай алады. Робот планер деген тағы бар. Ол өзі сияқты құлтемірлерді белгілі бір аймаққа түсіру үшін қажет екен. Айтпақшы, экзоқаңқаны жою түк емес, тапсырма орындалған соң негізгі модуль пластиктен жасалған сыртқы қабатын шешіп тастайды. Суға салса, еріп кетеді екен. Робот-трансформерді матрешка секілді жинау қарастырылған. Бірнеше экзоқаңқа бір модульге біріктіріліп, әрқайсысы өзінің міндетін атқарады. Экзоқаңқадан тұратын шағын трансформер роботтар құрастыру құптарлық іс. Жоба авторларының айтуынша, олар орбитадағы тапсырмаларды да орындауда қолданылуы мүмкін.